Алыңыз біреуін. Мынандай ма? Иә, аламыз. 1500 теңге. Біреуін аламыз. Қазір ақшасын төлеп берейін. Ақшасын төлемей ала беріңіз, құйып болған соң төлейміз. Иә, құйып болған соң төлейміз. Қазір, бауырым, құйып болған соң төлей саламыз. Ақшасын төлемей құйып қашып кетейікші деп қойсаң, әзіл ғой. Мына капотты мына жақтан ашамыз. Бері қарай мін, мін, мына сарын көрдіңіз ба? Саусақты астына, сарыға мін. Мына сарын былай жылжытамыз, көтереміз капотты. Аха, молодец. Бері қарай келеміз, мынаны ашамыз. Аха, ашамыз. Аха, ашыңыз. Не, не замерзайка. А. Ой, молодец. Құямыз. Вот осылай. А, болды, ал құя беріңіз. Шай құйып жатырмын деп ойлап құясыз ғой примерно. Пішинадан ауыз түйіп отырыңдар деп айтасыз жан жақтағыларға. А, осылай.